Тамыз айында карантин 2 аптаға созылатындықтан азаматтарға 42500 теңгенің орнына 21250 теңгеден берілетін болады. Осы соманы алу үшін азаматтар өтінімді қайта беру керек пе? Бұл сұраққа орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов жауап берді. Бүгінге дейін 2,1 миллион адам, соның ішінде проективті формада да 42500 теңгені шілде айы үшін алған болатын. Қазіргі уақытта бұл шаруамен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі айналысып жатыр. Бұрын бір реттік әлеуметтік төлемді алған азаматтардың мәліметтері базада сақталған, сондықтан олар автоматты түрде төлемді қайтадан алатын болады, деді үкімет басшысының орынбасары. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.